Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Біздің бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз тригонометриялық функциялардың қосындысы мен айырымын көбейтіндіге түрлендіру формулалары. Сабақтың мақсаты осы формулаларды қорытып шығару және соларды қолданып есептер шығаруға үйрену. Біз қосу формулаларын өткен болатынбыз алдыңғы 90-дарда. Енді осы екі формуланы қарастырайық. Косинус альфа қосу беттаның косинус альфа косинус бетта азайтылған синус альфа синус беттаға тең екендігін білеміз. Ал айырымның косинус косинус альфа косинус бетта қосылған синус альфа синус беттаға тең екендігі белгілі. Енді біз бұл жердегі формуладағы альфа қосу беттаны x деп алайық. Альфа азайту беттаны y деп алайық. Сол кезде альфа қосу тең x, альфа азайту бетта тең y. Енді біз альфа мен беттаны x пен және y пенен өрнектейік. Теңдіктің екі жағын қосатын болсақ, сол жағына сол жағын, оң жағына оң жағын, екі альфа тең беттар жойылып кетеді, x қосу y болады. Бұдан альфа тең болады x қосу y-тің жартысына. Ал егер азайтатын болсақ, екі жағын альфалар жойылып кетеді де, екі бетта тең болады x азайту y. Бұдан бетта тең болады x азайту y бөлу 2. Біз альфа мен беттаны x y пен өрнектедік. Енді мына жерде тұрған формуланың сол жағына сол жағын, оң жағына оң жағын қосайық. Сол кезде бізде болады косинус альфа плюс бетта дегеніміз косинус x қосылған косинус альфа минус бетта дегеніміз косинус y тең. Мына жерде мына екінші қосылғыштар қарама-қарсыдандыру болғандықтан жойылып кетеді. Сонда бірінші қосылғыштарды қосқан кезде 2 косинус альфа дегеніміз x қосу y-тің жартысы, косинус бетта дегеніміз x азайту y-тің жартысы. Бұл енді біздің бүгінгі өтіп отырған бірінші формула. Қосындының косинусын көбейтіндіге түрлендіру формуласы. Енді біз азайтайық теңдіктің екі жағын. Азайтқан кезде косинус x азайту косинус y болады дағы. Косинус альфа косинус бетталар жойылып кетеді. Ал екінші қосылғыш екінші өрнекте екінші қосылғыштың таңбасы минус бұл екеуін қосқан кезде минус 2 синус x қосу y-тің жартысы альфа дегеніміз синус бетта дегеніміз x азайту y-тің жартысы болады. Бұл енді екінші формула. Енді келесі синустардың қосындының синусының формулаларын қарастырамыз. Тағы да жаңағы сияқты тәсілменен мынаны x, мынаны y деп алып, x тең болды бізде, альфа тең болды бізде, x қосу y-тің жартысына, фетта тең болды, x азайту y-тің жартысына. Енді осыны пайдаланып жазайық. Теңдіктің екі жағын қосатын болсақ, синус x қосылған синус y болады. Қосылған кезде екінші қосылғыштар жойылып кетеді, 2 синус альфа дегеніміз x қосу y-тің жартысы, косинус, бетта дегеніміз x азайту y-тің жартысы. Азайтатын болсақ, синус x азайту, синус y тең, енді бірінші қосылғыштар жойылып кетеді, екіншілер қосылады, 2 косинус x қосу y-тің жартысы, синус x азайту y-тің жартысы. Бұл формулалар синустардың қосындысы мен айырымын көбейтіндіге түрлендіру формулалары. Мынау үшінші формула, мынау төртінші формула. Енді келесі тангенстардың формуласын шығарып алайық. Ол үшін біз тангенстің анықтамасын пайдаланамыз. Тангенс дегеніміз синустың косинусқа қатынасы. Қосылған синус y бөлу, косинус y ортақ бөлімге келтірейік. Ортақ бөліміз косинус x, косинус y. Мына жерде косинус y-ге көбейтіледі. Мына косинус x-ге көбейтіледі. Сонда болады алымында синус x, косинус y қосылған косинус x синус y. Бұл алымындағы өрнегіміз біздің қосындының синустың формуласы. Синус x қосу y-ге тең бөлімінде косинус x косинус y. Олай болса,
тангенс х қосылған тангенс y дегеніміз тең болады екен мына бөлшекке. Синус x қосу y бөлінген косинус x косинус y. Ал енді азайту болған кезде мұнда минус болады, мұнда минус болады, минус болады, мұнда минус болады. Олай болса, мен жерде мұнда минус болған кезде айырмасы тек мұнда жерде минус айырымның синусының формуласы болады екен. Онда мұнда жерде екі формула, жаңа 5-ші және 6-ші формулалар. Енді осы формулаларды қолданып есеп шығарайық, балалар. Косинус 47 градус азайтылған, косинус 15 градус. Бұл бізде екінші формула. Минус 2 синус қосындының жартысы. 47 градус қосылған 15 градус бөлу 2. Синус айырымның жартысы. Азайту 15 градус бөлу 2. Тең. Минус 2. Синус 47-15-ті қоссақ 62. 62-ні 2-ге бөлсе 36 градус. Синус 47-тен 12-ні азайт, 15-ті азайтса 32 градус. 32-ні 2-ге бөлсе 16 градус. Көбейтіндіге түрлендірдік. Келесісін көрейік. Синустардың қосындысы бұл үшінші формула. 2 синус қосындының жартысы болады. 70 градус қосылған 30 градусының жартысы. Косинус айырымының жартысы. Тең. 2 синус 100 градусының жартысы 50 градус. Көбейтілген косинус 40 градусының жартысы 20 градус. Көбейтіндіге түрлендірдік. Келесі есепті көрейік. Тағы да көбейтіндіге түрлендіру керек. Косинустың қосындысында минус 2 синус қосындының жартысы синус көбейтіндінің жартысы болады. Жаңа қорытып шығарған формула бойынша синус енді қосамыз. 11 пи бөлу 12 қосылған 3 пи бөлу 4. Бөлеміз 2-ге синус 11 пи бөлу 12 азайту 3 пи бөлу 4 бөлу 2 тең. Мына жерде 3-тен көбейтеміз. 11 пиге 9 пи тоғызса 20 пи минус 2 синус 20 пи бөлу ортақ бөлім 12 бөлу 2 көбейту синус азайтқан кезде 11-ден 9-ды 2 пи бөлу 12 бөлу 2 тең минус 2 көбейтілген синус 20 мен 14 12 қысқарадымда 5 қалатында 3 5 пи бөлу 3-ті 2-ге бөлген кезде 5 пи бөлу 6 болады. Көбейтілген синус, мына пи бөлу 6, пи бөлу 6-ны 2-ге бөлсе пи бөлу 12. Келесі есеп синустардың айырымының формуласы 2 синус айырымының жартысы косинус қосындының жартысы. Пи бөлу 6 қосылған альфаға қосамыз. Азайтамыз айырым жартысы. Пи бөлу 6 азайту альфаны азайтқанда екеуінің таңбасы өзгереді. Пи бөлу 6 минус болады, мынау плюс болады. Бөлу 2 косинус қосындының жартысы. Пи бөлу 6 қосу альфаға қосамыз. Пи бөлу 6 азайту альфаны. Бөлу 2 тең. 2 синус. Мына жерде пи бөлу 6-лар жойылып кетеді. 2 альфаны 2-ге бөлсе альфа шығады. Косинус. Мына жерде альфалар жойылып кетеді. Пи бөлу 6-ға пи бөлу 6-ны қосса 2 пи бөлу 6 ол пи бөлу 3. Пи бөлу 3-ті 2-ге бөлсе пи бөлу 6.
тең 2 синус альфа көбейтілген косинус пи бөлу 6-да 30 градуста 2-ден түпрасты 3-ке тең. Мына жерде 2 мен 2 қысқарады. Түпрасты 3-ті альфаға көбейтуге болмайды. Алдына жазамыз синус альфаның түпрасты 3 синус альфа. Келесі есеп. Мынаны да көбейтінді түрінде жазуымыз керек. Ол үшін біз жақшаның сыртына 2-ні шығарайық. Сол кезде мұнда болады түпрасты 2 бөлу 2. Азайту косинус бетті. Енді біз косинустың айырмасының формуласын қолдануымыз керек. 2-ден түпрасты 2 дегеніміз косинус 45 градус немесе пи бөлу 4. Азайту косинус бетті. Тең 2 көбейтілген косинустардың айырмасы минус 2. Минус 2 синус қосындының жартысы. Пи бөлу 4 қосылған бетті бөлу 2. Синус айырымның жартысы. Пи бөлі 4 азайту бетті бөлі 2 болады. Тең 2-ні минус 2 көбейтсек минус 4. Синус жақшаның ішінде пи бөлі 4 текке бөлсек пи бөлі 8. Қосылған бетті бөлі 2. Синус пи бөлі 8 азайтылған бетті бөлі 2. Берілген өрнекті көбейтінді түрінде жаздық. Келесі есептер өрнекті көбейткіштерге жіктеңдер немесе бөлшек түрінде жазыңдар. Дегенде біз тангенстің есебін шығарып көрейік. Мына үшінші. Тангенс квадрат 5 бетті азайтылған 3 дейді. Тангенс квадрат 5 бетті азайту 3 дегеніміз түпрасты 3-тің квадраты. Тангенс квадрат 5 бетті азайтылған түпрасты 3. Мен көбейткішке жіктесек тангенс 5 бетті. Қысқаша көбейту формуласын пайдаланып көбейткішке жіктесек. Тангенс 5 бетті қосу түпрасты 3. Енді тангенс неше градуста түпрасты 3-ке тең? Тангенс 60 градуста түпрасты 3-ке тең. Олай болса былай жазамыз. Тангенс 5 бетті азайтылған. Тангенс пи бөлу 6. Алпыс градуста ғой, пи бөлу 3. Көбейтілген тангенс 5 бетті қосылған тангенс пи бөлу 3. Енді жаңа формуланы қолданамыз. Бізде тангенстің қосындысы мен айырмасы бөлшек түрінде жазылады. Азайту болған кезде мына жерде айырымның синусы болады. Синус 5 бетті азайту пи бөлу 3 бөлу косинус 5 бетті косинус пи бөлу 3 көбейтілген қосындысы синус 5 бетті қосылған пи бөлу 3 бөлінген косинус 5 бетті көбейтілген косинус пи бөлу 3 косинус 60 градуста 2-ден 1-ге тең болады. Мынау да 2-ден 1-ге тең. Бұл жерде 4-тен 1 бұл ал, мынау 4 болып көбейтіледі. Сонда мына жерде болады 4 синус 5 бетті минус пи бөлі 3 синус 5 бетті плюс пи бөлі 3 бөлімінде косинус квадрат 5 бетті болады. Жақсы балалар, осы менен видеомызды аяқтайық. Келесі кездескенше сау сәлеметті болыңыз.